жасөспірімдер әлеуметтік желідегі түрлі мазмұндағы видеоларды көру арқылы өзінің құндылықтарын, сенімдерін түзе бастайды. Бұл тұрғыда TikTok-та таралатын дипфейк немесе жалған ақпараттар жастар психологиясына кері әсерін тигізуі мүмкін. Ал есейгенде жаман әдеттен арылу қиынға түседі. АқШ-тың Индиана университетіндегі ақпараттық сауаттылықтан сабақ беретін Николас Кассас осылай дейді. Жалған ақпараттың желіде таралуын тежеу мүмкін емес, сондықтан ақыл ой қалыптасып келе жатқан жастарға осы бастан дипфейкті тереңірек ұғындырып арнайы білім беру қажет. Оның айтуынша ақпараттық сауаттылық жөніндегі дәрісте көп студент дипфейк терминін әлі де түсінбейді. Әр видеоны көруге өте аз концентрация қажет, бірақ тым көп қаралымнан тез тарайды. Ол үшін контент есте қаларлықтай, тіпті шектен шыққан әсер беруі керек. Әйтпесе адамдар келесі видеоға тере өтеді. Сондықтан жастардың осы бағытта сауаттылығын арттыру қажет. Контент жасаушыларға талаптар қою арқылы жалған ақпаратқа байланысты мәселені шеше аламыз. Контент жүктеушілер өздерінің әзілқой немесе дипфейк аккаунт екенін нақты бір таңбалар арқылы белгілеуі қажет. Қазір АқШ Конгресі TikTok-қа тыйым салу жөніндегі заң жобасын қарастырып жатыр. Ал барлау агенттігінің басшысы қытайлық әлеуметтік желі өзін пайдаланушылар туралы мәліметтерді таратуы мүмкін екенін айтып, америкалықтарды сақ болуға шақырды. Енді федералды агенттік ақ үй, қорғаныс күштері және барлық мемлекеттік мекемедегі құрылғыда TikTok-ты қолдануға болмайды.